Assalomu alaykum, hurmatli ağayın. Qayrat özünün qatınına qarşı masqara axbarat berdi. Ormanda şişindirip zorladı. Gülmira satıp aldı küyü balasını urlap, onmen jınıstık qatnasqa tüsüpti. Dostlar, bizde osınday sumıray jezökşeler 30 yıl boyu bile otırdı. Endigi jolu basqa jezökşeler geldi. Tonqayıpqa siz senesiz be? Komentariyge jazıñız. Siz üçün en adil prezident kim boluu mümkün? Osı videoğa like koyuudu unutpañız. Al bastayık. Nazarbayevtar otbasının ex-kelini Gülmira Satıbaldı'nın Astana'dağı tergeu izolyatorında jatkanına bir neşe aydın jüzü boldı. Sıbaylas jemqorlıqqa qarşı is-qimıl agentliginde Gülmira Satıbaldı'ğa reyderlikpen qatar adam urlauğa qatıstı is äli de tergelip jatır. Екі эпизодта да Алматы қаласындағы Гауқартас тұрғын үй кешені бой көрсетеді. Өйткені осы үйдің қабырғасында тұтқындарға мәжбүрлі түрде қол қойдырған. 42 айының басында антикор Назарбаевтардың келіні мен оның айналасындағыларды компанияларды рейдерлік жолмен тартып алу және адам ұрлау мен оны еркінен тыс бас бостандығынан айыру ісі бойынша күдікті екенін хабарлады. Десе де оқиғаға қатысы бар адамдардың аты-жөні аталмады. Қазіргі уақытта ұрланғаны туралы жария еткен бірнеше адам бар. Оның бірі Гүлмира Сатыбалдының күйеу баласы. Гүлмира Сатыбалды күйеу баласын істі орман ішінде шешеміз деп қорқытқан. Ба Қазақстан, ақ құрылыс ұйымының бұрынғы директоры Абай Жүнісов Гүлмира Сатыбалдының күйеу баласы. Ол Назарбаевтардың бұрынғы келінінің көптеген әпке сіңлілерінің бірі Роза Пірімбетоваға үйленген. Абай Жүнісов туысқандық байланыстар арқасында МЭГ ақ акцияларының 1/4 бөлігінің иесі болып, кейін өзінің Бар Казахстан құрылыс компаниясын құрған болуы мүмкін. Ашық деректер бойынша МЭГ Алматы қаласындағы Абай даңғылы мен Тұрғыт Озал көшесінің қиылысында орналасқан және бірнеше блоктан тұратын Гауқартас тұрғын үй кешенін салған. Бар Казахстан құрылымында екі девелоперлік компания болды. Тим Engineering Group, ШИС және Бар Development Group, ШИС. Сондай-ақ инжинирингтік Ария Жаңа Астана, ШИС және Акмашинери, арнайы техниканы сататын компания. Осы құрылыс компаниясының арқасында Алматыда Халикона, Мұз сарайы, Батыс жылу тарату кешені, инновациялық технологиялар паркі, АЭА, Назарбаев зияткерлік мектебі, сондай-ақ Құлжа тас жолындағы Бастачка. Кізі, ПК-нің 24 тұрғын үйі сияқты маңызды орындар пайда болды. Айта кету керек, бұл нысандардың көпшілігі сыбайлас жемқорлық төңірегіндегі жанжалдарға байланысы бар. Қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің қызметкерлері 240-тан астам рет жазбаша ұйғарым жібергені, айыппұл салғаны, сондай-ақ Бар Казахстан лицензиясынан айырылғаны таңдандырмай қоймайды. Ұйымның қызметтік тізімінде ПК-нің 214-ші бабының 1-ші бөлігі қылмыстық жолмен алынған кірістерді заңдастыруға, жылыстатуға және терроризмді қаржыландыруға қарсы іс-қимыл туралы заңнаманы бұзғаны үшін мәліметтер мен құжаттарды тіркеу және сақтау, құжаттарды қорғау бөлігінде кәсіпорынға жазып берілген әкімшілік айыппұл есептеледі. Ірі бизнес үшін айыппұл 200 АЕК немесе 2018-ші жылғы қазандағы жағдай бойынша 481 000 теңгені құрады. Туыстық қатынас Абай Жүнісовті қайын әпкесінің қаһарынан құтқара алмаған секілді. Instagram желісінде тараған бейнеролик пен YouTube видео хостинг арнасында берген сұхбаттарының бірінде Абай Жүнісов 2019 жылдың 14 ақпанында ата-анасының үйінен өзін бір топ адамның ұрлағанын, істің басы қасында Гүлмира Сатыбалдының нұсқау беріп жүргенін айтады. Оны Бар Казахстанның Гауқартас кешеніндегі кеңсесіне алып келген. Жайсаң бекеті. Ақтөбе облысы, Жайсаң бекеті Ақтөбеден 100 шақырымнан астам қашықта орналасқан. Қазір мұнда да адам көп. Ресейдің Орынбор облысымен шекарадағы бекетте жүк көліктерімен қатар ондаған жеңіл автокөлік кезекте тұр. Ақтөбедегі экспресс автобекетіне Ресейдің Орынбор, Самара, Уфа мен Қазан қалаларына күнделікті және күнара жолаушы таситын рейстер бар. 22-ші қыркүйекте Ресейден келген автобустардан түсіп жатқандар арасында жас жігіттер көп екені байқалды. Азаттық тілшісі сөйлескен 4 жігіт Уфадан келгенін, ендігі беталысы Алматы қаласы екенін айтты. Шекара жабылып қалмай тұрғанда шығып кетейік деді. Мен әскер қатарына шақыртылатындар санатына кірмеймін дегенмен жағдай әп-сәтте өзгеріп кетуі мүмкін ғой. Сондықтан бір күннің ішінде жиналып кетіп қалдым. Іт саласы бойынша маманмын, қашықтан жұмыс істеймін, сондықтан жұмыссыз қалмаспын деп ойлаймын. Алматыға бара жатырмыз, жақсы қала ғой дейді 29 жастағы Денис. Ресейліктердің сөзінше, шекарадан бері өтер алдында өздері сияқты жастарды оңаша бөлмеге кіргізіп, жеке басына қатысты мәліметтер, мобилизация жайлы, Қазақстанға қандай мақсатпен бара жатқанын сұраған.
Ресей президенті Владимир Путиннің 21 қыркүйектегі ішінара мобилизация туралы жарлығына сәйкес, Ресейдің 18 бен 60 жас аралығындағы азаматтары армия қатарына шақырту алғаннан кейін үкімет жұмсаған жаққа аттануға міндеттеледі. Бағынбағандар қылмыстық жауапқа тартылады. Путин жарлығы Ресей қоғамында дүрбелең туғызды. Соғысқа барудан қашып, Ресейден визасыз баруға болатын елдерге, оның ішінде Қазақстанға да өткісі келетіндер көбейген. Олардың арасында Ресей қазақтары да бар. Сәрсенбі күні Ресейдің ондаған қаласында әскери мобилизацияға қарсылық акциялары өтіп, құқық қорғаушылардың дерегінше мыңнан астам адам ұсталған. Қазақстан ұлттық қауіпсіздік комитетінің шекара қызметі 23 қыркүйекте таратқан ақпаратта, қазір Ресеймен шекарадағы 30 автокөлік өткізу бекеті қалыпты жұмыс істеп тұр. Оның төртеуінде адам мен көлік құралдарының көбеюіне байланысты кептеліс пайда болды деп жазылған. Ресейде ішінара мобилизация жарияланғаннан кейін Қазақстанға нақты қанша ресейлік келгені әзірге белгісіз. Жыл басынан бері Қазақстанға Ресейден 1600 мың адам келіп, 1 мың адам елден шығып кеткен. Еуразия экономика одағына мүше мемлекеттердің азаматтарына мемлекеттік шекарадан өткен күннен бастап 90 күнге дейін Қазақстанда жүріп тұруға рұқсат етілген деді жұма күні Ішкі істер министрлігі көші-қон қызметі комитеті төрағасының міндетін атқарушы Аслан Аталықов. Қазақстан заңында көрсетілген жүріп тұру тәртібін бұзған шетел азаматы елден шығарылады және 5 жыл мерзімге дейін Қазақстанға қайта кіруіне тыйым салынады деп ескертеді билік өкілі. 22 қыркүйекте Сенат спикері Мәулен Әшімбаев Қазақстанға келіп, ықтиярхат алғысы келген шетелдік азаматтың өз елінен берілген рұқсаты болуы керек деп мәлімдеді. Біздің заңда бәрі айқын жазылған. Егер қандай да бір елдің азаматы өз мемлекеті рұқсат бермесе де, қандай да бір амалдармен кетіп қалған болса және Қазақстаннан ықтиярхат сұраса, Қазақстан оған ықтиярхат бере алмайды деді Мәулен Әшімбаев. Жекелеген саясаткерлер Қазақстанға ресейліктердің көптеп келуінің бірнеше теріс әсері болады деп болжайды. Мысалы, тұрғын үйді жалға беру мен автокөлік бағасы көтеріліп, адам саны көбейгендіктен мектеп пен емханада орын тапшы болады дейді олар. Ресейліктердің Қазақстанға көптеп келуі алғаш рет емес. Мәскеу 24 ақпанда Украинаға басқыншылық шабуыл бастап, көп ұзамай Кремль өзінің саясатымен келіспегендерді жазалау тетіктерін бұрынғыдан да қатайтқан соң Ресейден кетушілер көбейген. Батыс санкцияларынан кейін ресейліктерге Visa және MasterCard жүйесіндегі банк картасын пайдалану қиынға соқты. Олар Ресеймен бірге ЕЕО-на мүше Қазақстанға жаппай келіп, банктен шот пен карта ашқан еді. Ресей мен Қазақстан арасындағы шекараның жалпы ұзындығы 5 шақырымнан асады, оның бойында 51 өткізу бекеті бар. Ресейдің экс-президенті Дмитрий Медведевтің ВКонтакте желісіндегі парақшасында Қазақстанды «жасанды мемлекет» және «орыстың жері» деген пост жарияланды. Біраз уақыттан соң пост аккаунттан жойылды, ал Медведевтің көмекшісі парақша бұзылды деді. Медведев парақшасында шыққан пост желіде қызу талқыланып жатыр. Пост авторы Қазақстан билігін орыстарға геноцид жасады деп айыптап, жерімізді қайтарамыз деп жазған. Постта отанымыздың шекарасын қалпына келтіреміз, Совет одағының ыдырауы қателік, сол қателікті түзейміз деген сөздер де бар. Жазбада Қазақстаннан бөлек Грузия және постсоветтік бірнеше ел аталады. Посттың мазмұны Медведевтің Украинада соғыс басталғаннан бері белсенді түрде айтып жүрген пропагандалық маразміне толық сыйып тұр. Ол түрлі елге қарата айтқан жер қайтару жайлы пропагандалық вакханалия мен лозунгтары арқылы арандатушы мәлімдемелер жасап жүрген. Ресейдің экс-президенті, қазір Ресей қауіпсіздік кеңесі төрағасының орынбасары болып отырған Медведев бұл постынсыз ақпаннан бері Симоньян, Киосаян, Соловьевтердің қатарына қосылған. Медведев өзін Ресейдің қазіргі сыртқы саясатының нағыз қолдаушысы ретінде көрсетіп, Путиннің ізбасарының тізіміне енуге талпынып жатыр деген пікірмен келісуге болады. Кейінгі уақытта оның билік аппаратындағы салмағы түсіп бара жатқанын ескерсек, ол үшін ізбасар тізіміне ену маңызды. Ал тізімге енуге бәсеке жүріп жатыр. Өткенде Шойгу Совет одағын аңсаған еді. Олардың бұл мәлімдемелері соғыс пропагандасымен уланған, ойдан шығарылған, ішкі және сыртқы жауларға сенетін аудиторияға арналған. Жағдайдың ушығып, жек көрініштің артуын Кремль қоғамының бірігуіне пайдаланып отыр.